Қара жұмыстан жігерім жасымады. Керісінше шыңдалдым. ArcelorMittal теміртау кәсіпорнының қаңылтыр илеу цехының слесары жөндеушісі Николай Манкевич осылай дейді. Саладағы 34 жыл адал еңбегі үшін ол еңбек даңқ орденімен марапатталған. Білікті маманмен әріптесім тілдесіп қайтты. Николай Манкевич көп жылдан бері ArcelorMittal теміртау зауытының қаңылтыр илеу цехында жұмыс істеп келеді. Ол мамандық таңдауға келгенде көп ойланбастан өмір бойы металлургия зауытында жұмыс істеген әкесінің жолын қуыпты. Сондықтан кәсіби техникалық оқу орнында білім алып, арнайы тәжірибені осы мекемеде өтіп, өз өмірін металлургия өндірісімен байланыстыру туралы шешім қабылдапты. Үлкен өндіріс, тынымсыз үдеріс, бастапқыда әрине қиын болды, алайда бой үйренгеннен кейін жұмыс алға басты. Себебі өз қалауым осы еді. Саланы меңгеру үшін бар күш-жігерімді салдым. Слесар жөндеушінің жұмысы бір қарағанда қарапайым болып көрінгенмен, оның өз қиындықтары бар. Әрі бұл іс екінің бірінің қолынан келмейді. Себебі еліміздегі Алпауыт кәсіпорнының цехында барлық қондырғыларды қадағалау, бойын тіректердегі қызуды тексеру және станоктардың жұмысын бақылау үдерісі асқан жауапкершілікті және ұқыптылықты қажет етеді. Бұл салада бәрі маңызды. Ең бастысы қауіпсіздік ережелерін сақтау қажет. Қолмен жасайтын шаруадан гөрі ақылмен атқаратын жұмыс көп. Әрине оған тәжірибе керек. Николай Манкевич сөзге сараң болғанмен іске мығым, нағыз еңбек адамы. Ұжымға ісімен үлгі болып, оларды бір мүдде аясында топтастыра алады. Сондықтан үшінші дәрежелі еңбек даңқы орденімен марапатталып отыр. Ол осы салаға келгеніме еш өкінген емеспін. Таңдау мүмкіндігі қайта түссе ойланбастан металлургияға келер едім, дейді Николай Манкевич. Достық Талғатұлы, Балжан Бейсенова, Надежда Азарова, Қарағанды облысы, Хабар 24.